Сіз Бұлбұл студиясы жасаған Қазақ Принцесс тарихы подкастын тыңдаудасыз. Бұл подкаст Қазақ хандығы құрылғаннан бастап 2022 жылға дейінгі наразылық тарихын баяндайды. Біз подкастта наразылықты Қазақстандағы саяси және әлеуметтік жест ретінде қарастырамыз. Атаудағы қазақ сөзі тек бір этникалық топпен шектелмейді. Бұл жерде қазақ сөзі ел тарихының бір бөлігі екенін білдіреді. Подкаст тек ақпараттық мақсаттарға арналған. Барлық тарихи деректер мен пікірлер ашық дереккөздерден алынған және авторлардың жеке зерттеулеріне негізделген. Подкаст этносаралық немесе басқа да алауыздықты жандандыру мақсатын көздемейді және де қақтығыстарға шақырмайды. Барлық ақпарат білім беру мақсатында және тарихи оқиғаларды түсіну үшін беріледі. Қазақстандағы наразылық эволюциясы. Тәуелсіздіктен жаңа өзенге дейін. Дәрісті саясаттану ғылымдарының докторы, КИМЭП университетінің профессоры Нұрсейіт Ниязбеков жазды. Дәрісті оқыған Жанна Қапасова. Дисклеймер. Кез келген қоғамдық наразылық акциясы саяси әрекетке мысал бола алады және азаматтың елдің саяси өміріне араласуын білдіреді. Бұл тұрғыда бейсаяси наразылық термині талаптардың саяси сипаты жоқ наразылықты білдіреді. Аталған талаптар саясаткерлерге бағытталған күннің өзінде талаптың болмысы таза саяси мәселелерге қатысты емес. Мысалы, заңсыз сотталған белсенділерді босатуға қатысты наразылықты автор саяси наразылық ретінде саралайды. Ал жануарларға қатыгездік таныту немесе үйді заңсыз бұзуға қатысты қарсылық бейсаяси наразылық болып саналады. Бұл эпизодта әлеуметтік қозғалыстар туралы сөз болады. Әлеуметтік қозғалыстар жеке адамдардың немесе топтардың күш-жігері арқылы жүзеге асатын ұжымдық әрекеттер. Белгілі бір қоғамдық қозғалыстардың мүшелерін ортақ идея мен көзқарастар байланыстырады. Олар өз алдына төл мүдделерін қорғау, өзгерістерді қол жеткізу немесе керісінше қоғам өміріндегі кейбір өзгерістердің алдын алу міндеттерін қояды. Азаматтық қоғамның бір қатар формаларынан қарағанда әлеуметтік қозғалыстар бейресми сипатқа ие және қалыптасқан саяси институттар жүйесінен тыс дамиды. Ұзақ жылдар бойы Қазақстан өзінің саяси және экономикалық даму бағытының болжауға келуінің арқасында Орталық Азиядағы тұрақтылық аралына айналды. Алайда барша әлемдік қауымдастықты дүр сілкіндірген қанды қаңтар Қазақстанда бәрі көңіл көншітерлік еместігін көрсетті. Қаңтар оқиғасы наразылық мобилизациясымен емес, үкіметтің елдегі жаппай шеруді қатыгездікпен басып жаншумен есте қалды. Өкінішке орай, биліктің шерушілерге қарсы қару қолдануы бірінші рет емес. Қазақстанның жаңа тарихындағы ескерткіштің бірі 2011 жылы болған Жаңаөзен оқиғасы. Бейресми дерекке сүйенсек, 64 адам қаза тапқан. Олар мұнай-газ саласы қызметкерлерінің жалақысын көтеру және мұнай-газ компанияларындағы еңбек жағдайларын жақсартуды талап еткен наразылық акциясына қатысушылар еді. Сонда Қазақстан Орталық Азиядағы ең тұрақты ел имиджіне қалай қол жеткізді? Көп жағдайда тұрақтылық туралы нарратив Қазақстандағы биліктің авторитарлық сипаты тарапынан қолдау тапты. Авторитаризмнің болуы тікелей оппозициялық әлеуметтік қозғалыстар мен қоғамдық бірлестіктерді басып жаншумен байланысты. Әлемнің көптеген еліндегі секілді Қазақстандағы наразылық акциялары жүйелі сипатқа ие. Яғни олар тұрақты өтіп тұрады, белгілі бір құрылымға ие. Ендеше олардың көшбасшылары, күн тәртібі, тараптастар желісі бар. Қазақстанның басқа елдерден айырмашылығы, Қазақстан билігі наразылық акцияларын өз билігімен авторитарлық режимге қауіп төндіреді деп санап, оны басып жаншиды. Билікке қарасты ірі бақтың наразылық туралы жақ ашпауы, сондай-ақ саяси наразылықтың алдын алып, жолын кесуде полиция жүзеге асыратын іс-шаралардың барлығы шетелде,
Қазақстанның тек қана инвестициялық климатты ғана емес, ішкі саяси ахуалын да болжауға болатындай әсер қалдырады. Ел билеуші элита саяси наразылықтарға үнемі осылай төзімсіз көзқарас танытты ма? Алматыдағы көкжайлау шатқалында курорт салуға қарсы шерулер, немесе әйелдердің зейнет жасын көтеруге қарсы шерулер сияқты бейсаяси қарсылықтар туралы не айтуға болады? Осы сұрақтарға жауап беруге тырысайық және қазіргі Қазақстандағы наразылық эволюциясы туралы сөйлесейік. Тәуелсіздік эйфориясы және әлеуметтік экономикалық дағдарыс. 1991 жылдың соңында КСРО ыдырап, кенеттен тәуелсіздік алған Қазақстан қоғамы абдырап қалды. Егемен ел атанғандағы қуанышты елдің даму бағытындағы белгісіздік және әлеуметтік экономикалық дағдарыстың тереңдеуі жолындағы қорқыныш пен әбігер су сепкендей басты. Здравствуйте, дорогие товарищи. Мы куда катимся, не знаю, да? Но я хочу сказать одно. Не завидую такой жизни, да? Чай взял, масло взял, маргарин взял, все это прочее. Поймите, куда цены, когда будет предел, беспредел вот это, в конце концов. Бұл жалпыға ортақ фрустрация саяси және азаматтық бірлестіктер арасында, сондай-ақ ешқандай бірлестікке мүше емес азаматтар арасында наразылық белсенділігінің күрт артуына келді. Азық-түлік бағасының қымбаттауы және зейнетақы мен жәрдемақылар төлемінің кешіктірілуі сынды жаңа мәселелердің пайда болуынан бөлек, қайта құру мен желтоқсан мәселелері алдыңғы қатарға шықты. Осылайша, Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі наразылар нан алып сатарлығын тоқтатуды, КСРО-ны қалыпқа келтіруді, орыс тілінің мәртебесін сақтауды, мемлекеттік құрылымдарда титулдың ұлттық өкілдігін арттыруды, республиканың солтүстігіндегі сепаратистік пиғылды тоқтатуды және тағы басқаны талап етті. Наразылық акциялардың саны мен олардың сипаты туралы мәліметтер 1992-2009 жылдар аралығындағы оқиғалар туралы жазбаларды жариялаған қазақ газеттерінен алынды. Бұл Бірлесу, Караван, Караван Блиц, Время және Свобода слова басылымдары. 1990 жылдардағы наразылық акциялардың басым көбі, соның ішінде митингілер, ереуілдер, аштық жариялау, пикеттер мен шерулер әлеуметтік-экономикалық сипатта болды. Жиілігі бойынша екінші орында жоғары кеңесті тарату, азаматтық белсенділерді ұстау, әділетсіз сайлау, жемқорлық және тағы басқа саяси наразылықтар. Олар 1996 жылы бүкіл ел бойынша 120-дан астам наразылық акциясы өткенде шарықтау шегіне жетті. Көп ұлтты республикадағы ұлтаралық наразылықтарға ерекше назар аудару керек. Бүгінде ұлтаралық наразылықтар іс жүзінде жоқ. Ал 90 жылдары орыс тілінің мәртебесі, сепаратистік пиғыл, шекараны делимитациялау және ұлттық патриоттық қозғалыстардың өсуі туралы мәселелердің түйіні шешілмеген еді. Бүгінде Қазақстандағы оппозицияға қарсы күрес әдістерімен салыстырғанда, 90 жылдардың басында Назарбаевтың жеткілікті беделі, қауіпсіздік күштердің бейілдігі, ең бастысы, басқа көзқарасты басып жаншу ниеті болмады. 1991 жылы желтоқсанда өткен тұңғыш президент сайлауында легитимділікке ие болған Назарбаев өзі сол кезде шын жүректен сеніп, жүзеге асыруға тырысқан демократиялық реформалар бағытын белгіледі. Өзіме жүктелген Қазақ Республикасы президентінің мәртебелі міндеттерін адал орындауға салтанатты түрде ант етемін. Бұған 1993 жылы жоғарғы кеңес қабылдаған, кейіннен қабылдағандардың ішінде ең демократиялық болып саналатын тұңғыш конституция дәлел. Назарбаевтың демократияландыруға деген бейілдігін 1994 жылы барлық кейінгі парламенттік сайлауларға қарағанда демократиялық түрде өткен бірінші парламент сайлауы растайды. Билікті шоғырландыру және бақылауды күшейту. Бұқаралық жиындар еркіндігіне кері әсер еткен Қазақстанда демократияландырудағы бетбұрыс 1995 жылы парламенттің таратылуы болды. Батыстың қысымымен Назарбаев нарықтық реформалар мен жекешелендіруге күш салды.
Оған бірінші парламент депутаттары мен ел азаматтары айтарлықтай қарсылық танытып, экономиканы қайта құру мен нарықтық реформа жүргізуге берілген батыстың несиесі мен қарызы түптеп келгенде әлеуметтік қамсыздандыруға жұмсалады. Ал Қазақстанның табиғи ресурстары шетелдік компаниялардың қолына өтеді деп қауіптенді. Нәтижесінде 1994-1996 жылдары көптеген әлеуметтік экономикалық көтеріліс болды. Ел азаматтары мен депутаттар аталған реформалардың елдің әлеуметтік экономикалық жағдайының нашарлағанын көрген анық. Қоғам аталған реформаларды біртіндеп жүзеге асыру нұсқасын талқылады. Наразылық белсенділігінің зор болғаны сонша, ол үкіметтің жұмысының берекесін кетірді. Күн сайын дерлік үкімет үй алдында наразылар жиналды. Олардың қатарында аштық жариялағандар да болды. Нарықтық және саяси реформаларға наразы халық үкіметтің отставкаға кетуін және шок терапиясының аяқталуын, атап айтқанда бағаны ырықтандыру мен радикалды нарықтық реформаларды жоюды талап етті. Қоғамның және жаңадан сайланған парламенттің қатты сынына ұшыраған Назарбаев қарсыластарын жойып, билікті өз қолында шоғырландыруға шешім қабылдады. 1995 жылы наурызда ол парламентті таратты. Сол жылы тамыз айында Конституцияға өзгертулер енгізу бойынша референдум өткізіп, өзінің президенттік өкілеттілігін 2000 жылға дейін ұзартты. Екінші парламент сайлауы 1995 жылдың желтоқсан айына жоспарланған. Соған дейін 10 ай бойы елді жеке дара басқаруы Назарбаевқа карт-бланш берді. Яғни жекешелендіруді тереңдету және нарықты одан әрі ырықтандыру. Мұның бәрі 1996 жылы халық арасында бұрын соңды болмаған наразылық белсенділігін тудырды. Ең көп наразылық акциялары әлеуметтік экономикалық мәселелер төңірегінде болды. Оларға кемінде 1500 азамат қатысты. Мәселен, 1996 жылы 6 сәуірде Өскеменде КСРО жинақ кітапшаларындағы салымдарды қайтаруды талап еткен 2000-ға жуық адам қатысқан митинг өтті. Дәл сол жылы 28 маусымда Жаңатас қаласында өмір сүру деңгейінің төмендігіне наразы 2500 адам жиналды. Қостанайда 17 қазанда жарық, жылу және судың жоқтығына наразы 1500-ден астам адам бас қосты. Саяси наразылықтардың ішінде 1996 жылдың 7 наурызында Өскеменде 4500 адам КСРОны сақтау жөніндегі референдумның 5 жылдығын атап өтуге жиналды. Бір қызығы, республика бойынша жаппай шерулер болғанмен, билік наразылық білдірушілерді басып жаншу үшін күш қолдану әдістеріне жүгінбеді. Бірақ Алматыдағы үкімет ғимаратының сыртында тұрақты пикеттер өткендіктен, ол жағдайда жұмыс істеу мүмкін болмады. Осы себепті 1997 жылы Назарбаев кез келген наразылық акцияларына республикалық мораторий жариялап, бұл олардың күрт төмендеуіне әкелді. Наразылық акцияларының азаюына 1995 жылы митингілер туралы заңның қабылдануы да әсер етті. Ол азаматтардың бейбіт жиналыстар өткізу құқығына айтарлықтай шектеулер қойып, митингілерді арнайы белгіленген орындарда өткізуді және жергілікті әкімдіктерден рұқсат сұрауды талап етті. 90 жылдардың екінші жартысындағы саяси наразылықтардың төмендеуіне саяси қарсыластарға биліктің мемлекеттік органдардан қызмет ұсынып, ал оппоненттердің мансапқа сатылуы әсер етті. Билікпен ынтымақтасуға келіспейтін оппозиционерлер мен тәуелсіз журналистер салық төлеуден жалтару немесе басқа да заң бұзушылықтар сияқты саяси астарлы айыптаулар бойынша қудалаудың құрбаны болды. Мысалы, 1997 жылы 1 желтоқсанда Бішкек қонақ үйінде бетперде киген әрі таяқ ұстаған белгісіз 4 адам Азамат саяси партиясының тең төрағасы Петр Своик пен оның әйелін соққыға жықты. 1998 жылы 17 сәуірде жұмысшы қозғалысының лидері Мәдел Исмаилов президенттің ар намысы мен қадір қасиетіне қол сұққаны үшін 1 жылға бас бостандығынан айырылды. Шетелдік инвестициялар ағыны есебінен бюджеттің өсуі, сондай-ақ қауіпсіздік күштерінің қолдауына ие болу Назарбаевқа билікті бір ортаға шоғырландыруға және елдің саяси алаңында бақылауды күшейтуге мүмкіндік берді. Саяси дағдарыс және саяси наразылықтардың ұлғаюы.
2000 жылдардың басындағы Қазақстанның экономикалық жағдайы энергия ресурстарының әлемдік бағасының өсуіне байланысты өте қолайлы болды. 90 жылдардағы нарықтық реформалардың алғашқы жемісі азаматтардың өмір сүру сапасын жақсартуға әсер етті. Ел үкіметі банк, зейнетақы және еңбек саласындағы реформаларды сәтті жүзеге асырды. Әлеуметтік экономикалық наразылықтар біртіндеп басыла бастады. Назарбаевтың алдымен экономика, содан кейін саясат деген стратегиясы жүзеге асқан сияқты. Шынында, республика егемендіктің алғашқы 10 жылдығында айтарлықтай экономикалық өсімге қол жеткізді. Бірақ 90 жылдардың соңында Назарбаев заңсыз иемденген саяси реформалар туралы олай дей алмаймыз. Елдегі авторитаризмнің күшеюіне наразы болғандар қатарында энергетика министрі Мұхтар Аблязов, Павлодар облысының әкімі Ғалымжан Жақиянов, вице-премьер-министр Ораз Жандосов және басқа да бір топ жоғары лауазымға ие шенеуніктер биліктен қол үзді. Олар 2001 жылы Қазақстанның демократиялық таңдауы, қысқаша КДТ атты партиясын құрды. Осылайша елдің түкпір-түкпіріндегі мыңдаған адамдарды әділ сайлау, сөз бостандығы мен заң үстемдігі үшін күресте КДТ-ны қолдауға шабыттандырған саяси дағдарыс басталды. КДТ өмір сүрген 6 айдың ішінде елдің саяси кеңістігі айтарлықтай белсенді бола түсті. Бұл туралы тәуелсіз газеттер ғана емес, мемлекеттік бақ та қалам тербеді. Осылайша, осы уақытқа дейін құлдыраған әлеуметтік экономикалық наразылықтардың орнын саяси наразылықтар басты. Жаңа оппозициялық қозғалыс танымдылығының артуы билікке жақпады. Барлығы 2002 жылы КДТ партиясын тіркеуден бас тартудан басталды. Одан әрі билік КДТ-ны экстремистік ұйым деп жариялап, оның ел аумағында бар болуына тыйым салды. Ал КДТ партиясының негізін салушылар Ақ жол қозғалысын құрды. Ондағы басшылықтың алауыздығы салдарынан партияның ғұмыры ұзаққа бармады. Кейінірек оппозициямен сұхбаттасқан журналистердің жазуынша, партияның құлдырауына режимнің саяси технологтарының жоспары түрткі болған. Нағыз Ақ жол лидерлерінің пікірінше, Ақ жол партиясының тең төрағасы Алихан Байменовке партияны ыдыратып, оның басшылығының арасында ғана емес, оның жақтастарының ішінде де ылаң салуға тапсырма берілген. Демократиялық күштердің жеңіліске ұшырағанына қарамастан, КДТ мен Ақ жолдың тәжірибесі жаңа қалыптасып келе жатқан азаматтық қоғамға өз құқықтары мен бостандықтарын барынша белсенді түрде қорғауға серпін берді. Саясиландыру және өздігінен мобилизациялау. Талаптар мен наразылықтарды саясиландыру, сондай-ақ наразылық білдірушілердің өздігінен мобилизациялау 2000 жылдардың екінші жартысындағы көптеген наразылық акцияларының ерекшелігі болып танылады. Егер 90 жылдары саяси әлеуметтік экономикалық наразылықтардың арасындағы шекара айқын көрінсе, 2000 жылдары бұл шекара айтарлықтай бұлыңғырлана берді. Мысалы, Шаңырақ шағын ауданының 1500-ден астам тұрғыны 2006 жылдың 14 шілдесінде наразылыққа жиналды. Наразылықтың себебі сот шешімі болды. Сот тұрғын үйлерді заңсыз басып алынған жер учаскесінде салынған деп растап, оларды бұзу туралы шешім қабылдаған еді. Бұл митингте айтылған ұран сөздер қатарында жер телімдері мен үйлерді заңдастыру талаптары ғана емес, Алматы әкімі Иманғали Тасмағамбетовті отставкаға жіберу талаптары да болды. Дәл осындай оқиға 2006 жылы 10 желтоқсанда Алматыда өткен Оңшылдар одағының митингісінде болды. Онда 1000-нан астам оң рөлді көлік иелері мұндай көліктерді пайдалануға тыйым салуды алып тастауды ғана емес, сонымен қатар қазіргі үкіметтің дереу отставкаға кетуін талап етті. Құрылыс компанияларының алданған үлескерлері, зейнет жасының ұлғаюына наразы әйелдер, сол жылдардағы наразылық акциясына қатысушылар да осы талапты қойды. Экологиялық, ұлтаралық және әлеуметтік экономикалық наразылықтардың басым көбі тек бір ғана мақсат үшін саясилануға мәжбүр болды. Ол, өзекті мәселелерді шешуде орталық үкіметтің назарын аудару. Наразылар биліктің саяси талаптарға ғана мән беретінін түсінді. Өйткені олар авторитарлық режимге қауіп төндіреді.
Елде 2008 жылы болған экономикалық дағдарыс мысалында 2000 жылдардағы наразылықтардың екінші айрықша белгісі өздігінен мобилизациялау туралы сөз қозғайық. Көп жағдайда 90 жылдардағы барлық наразылық акцияларын әртүрлі қоғамдық бірлестіктер ұйымдастырды. Яғни, саяси партиялар, кәсіподақтар, ассоциациялар, одақтар және тағы басқа. Алайда 2000 жылдардың орта шенінде митинг өткізу үшін ресми ұйымның қажеттілігі жойылды. Ал 2004 жылдан бастап наразылық мобилизациясы күшейе бастады. Жалғыз пикет өткізу, флешмобтар, аз ғана адам қатысатын тосын акциялар үйреншікті жағдайға айналды. Сонымен қатар көпшіліктің көзінше өзін өртеп жіберу, өзіне зиян келтіру әрекеттері сияқты оқиғалар да болды. Көпшіліктің көзінше өзін өзі өртеу 2000 жылдары әлеуметтік, экономикалық және саяси мәселелерге наразылық білдіргендердің арасында кең таралған наразылық акциясына айналды. Олар әдетте мемлекеттік мекемелердің алдында өтетін. Мысалы, 2011 жылдың 20 маусымында Нұр Отан партиясының орталық аппаратының алдында ұлының ісінің әділ шешілуін талап еткен әйел өзін өзі өртеп жіберді. Ішін немесе тамырын кескілеп тастау сияқты дене мүшесіне зиян келтіретін әрекетке әдетте абақтыдағы адам төзгісіз жағдай мен түрме қызметкерлерінің азаптауларына қарсылық танытқан тұтқындар жүгінді. Мысалы, 29 маусым 2002 жылы Қостанай қаласындағы тергеу изоляторының 12 тұтқыны қатыгездікке қарсылық білдіріп іштерін тіліп тастады. Әлеуметтік экономикалық наразылықтың күн тәртібі әсіресе 2008-2010 жылдардағы экономиканың банк және құрылыс секторларындағы дағдарыс жағдайында өсіп жатқан кезде наразылық акцияларын қолдауға дайын ұйымдар көп болмады. Азаматтық бірлестіктердің толық деморализацияға ұшырауына оппозиционерлер Заманбек Нұрқадылов пен Алтынбек Сәрсенбаевтың өлтірілуі түрткі болды. Сондай-ақ Қазақстан билігі Грузияда, Украинада және көршілес Қырғызстанда Раушан төңкерісі, қызғылт сары революция және қызғалдақ революциясы деп аталып, мемлекетті демократияландырумен байланысты оқиғалардан қатты үрейленді. Бұған жауап ретінде Қазақстанның авторитарлық билігі режимге қарсы күштерге күресті күшейтті. Интернеттің, блог-платформалардың және онлайн форумдардың дамуы да наразылық білдірушілерді ресми ұйымдардың қолдауынан азат етті. Жаңаөзен 2011. 2011 жылдың желтоқсанында Жаңаөзендегі наразылық білдірген мұнайшыларға оқ ату өздігінен мобилизациялау мен наразылық білдірушілердің талаптарын саясиландырудың айқын мысалы. 9 ай бұрын басталған ереуілді Қазмұнайгаз еншілес компанияларының жұмысшылары өздері ұйымдастырып, жалақыны көтеруді және еңбек жағдайын жақсартуды талап етті. Жұмысшылардың ереуілге шығуының артында кәсіподақтар да, басқа ресми ұйымдар да тұрған жоқ. Айтпақшы, жұмысшылардың мүддесін қорғайтын тәуелсіз кәсіподақтың болмауы, соған сәйкес жұмыс берушілер мен қызметкерлер арасындағы қарым-қатынастың шиеленісуі көп жағдайда жаппай ереуілдердің басты себебі ретінде қарастырылады. Республика билігі мен кәсіпорын басшылары жұмысшылардың талаптарын ұзақ уақыт елемей, диалогты бастаудың орнына ереуілдің арандатушыларын анықтап жазалауға тырысты. Республика астанасынан айтарлықтай қашықтықтағы митингілер өз талаптарын саясиландырмағанда елеусіз әрі мардымсыз болып қалар еді. 2011 жылдың 14 желтоқсанында ереуілшілер президент Назарбаевтың отставкаға кетуін талап еткенде оқиғаның бет алысы күрт өзгерді. Әлеуметтік экономикалық наразылықтың радикалдануын енді билік авторитарлық режимге тікелей қауіп ретінде қарастырып, ереуілді дереу және аяусыз таратып жіберуге күш салды. Жаңаөзен оқиғасы республика жұртшылығын елең еткізді. Олар үкіметтің бейбіт шеруді басу үшін қару қолданатынына соңына дейін сенбеген еді. Дегенмен, Назарбаев режимі өз шекарасын нақты бекітіп, азаматтық қоғамға өзінің өмір сүруіне қауіп төндіретін жаппай жиындарға төзуге ниеті жоқтығын білдірді.
Қазақ протест тарихы подкастын дайындауға атсалысқандар. Идея авторы және продюсері Айсұлу Тойшыбек. Орыс және қазақ тілдеріндегі эпизодтарды Аружан Амалова өңдеді. Эпизодтарды бір ортаға жинап, мастеринг жасаған музыкант әрі дыбыс режиссері Константин Кохан. Подкасты көркемдеген суретші Жанел Шахан. Джингл композиторы Асыл Алмаханова. Мәтіндерді қазақшаға аударған Фридрих Шекіртке. Эпизодтарды қазақ тілінде Жанна Қапасова, ал орыс тілінде Айсұлу Тойшыбек дыбыстады. Эпизодтардың басындағы және соңындағы мәтінді Аружан Амалова дыбыстады. Бұл подкаст ақш халықаралық даму агенттігі USAID арқылы Америка халқының жомарт қолдауымен ұйымдастырылды. Подкаст мазмұнына Бұлбұл студиясы жауапты және USAID немесе ақш үкіметі көзқарастарын сипаттамауы мүмкін.